Ауыл шаруашылығын дамытпай, бәсекеге қабілетті экономика құру мүмкін емес. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауынан. Бұл сөздің астарында Қазақтың қара қазаны орта болса, тоқшылық алысқа бармайды деген ескерту жатыр. Өйткені байлық пен берекенің, бақыт пен қуаныштың ұйтқысы құнарлы өлкеміздің байтақ төсінде. Асан Қайғы бабамыз желмаясын желдіріп, жер жаннаты жер жоқ деп Жетісуға келгенде, Жетісуда ағаш басып толған жеміс екен, шаруаға жақсы қоныс екен деп баға беріпті. Жері қасиетті, топырағы құнарлы, елі кәделі өңірді бабамыз жазбай таныпты. Сансыз ғасырлар бойы сыңсыған елдің қонысы, мыңырған малдың өрісі болған өңірдің бүгінгі ахуалы қандай? Мемлекет басшысы өз жолдауында ауыл шаруашылығында шешімін таппай келе жатқан өзекті мәселелер бар. Соның бірі жұрттың жерге қол жеткізе алмауы деп атап айтты. Бүгінгі хабарымызда кілдипаны көп мәселелердің бірі ауыл шаруашылық саласына қолдану үшін жекеменшікке жер беру. Жұмбағы көп болғанмен жерді иеленудің иіні қанып, заңмен толықтырылған, соңырға түскен соқпақтай айқын жолы бар. Сонымен үсті пейіш, асты кеніш ұлан байтақ жеріміздің, дәлірек айтсақ Алматы облысының қанша гектар жері ауыл шаруашылық саласына беріліп, егін егіліп, мал өсіріліп отыр. Енді облыс аумағында, облыс аумағы 22,4 миллион гектарды құраса, оның ішінде табысталған жерлер көлемі 8 миллион гектар. Оның ішінде 1 миллион 13 мың гектар егістік. Егістіктің ішінде 451 мың гектар суармалы егістік. Және де 7 миллион 1 мың гектар жайылымдық алқаптар. Ол жер учаскелерінің қазіргі таңда жер иелері бар дегеніміз. Несібесін жерден іздеген қыр адамының қарап отырмасы белгілі. Сондықтан да суы ырғын, ылғалы мол, шөбі бітік, бұлақ тұмасы көп, топырағы құнарлы жерді жекеменшікке алғысы келгендердің қарасы қашанда көп. Солардың ішінде жер алып жаратып отырғандар да, дәмесі күшті болып жер алып дәрмені болмай қараусыз қалдырғандары да бар. Дегенмен де әлі де болса ауыл шаруашылық саласымен айналысамын дегендер жерден үмітсіз емес. Облыс көлемінде қазіргі таңда 7 миллион 400 гектар мемлекеттік меншігінде жерлер. Оның 4-7 миллион гектары жайылымдық жер, 230 мың гектар шабындық жер, 20 мың гектар егістік, оның ішінде 15 мың гектар суармалы егістік. Ол жерлердің бәрі конкурс арқылы жер пайдаланушыларға конкурстық тәртіппен табысталады. Жер бар, жігер күшіңіз керек. Әзірге жерді жекеменшікке алу кейінге шегеріліпті. Ауыл шаруашылық жерін жекеменшікке алуға қазір мораторий қойып тастады. 2023 жылға шейін мораторий қойып тастады. Оған жекеменшікке бермейді, тек қана уақытша жер пайдалану құқығы беріледі 49 жылға шейін. Дәл қазір жекеменшікке ауыл шаруашылық бағытындағы жер берілмейді, бірақ жарты ғасырға алып, жеріңізді жыртып, егініңізді егіп, бау-бақшаңызды жайқалтып қоя аласыз. 50 жылда ел жаңа деген, ел жаңарса жаңа өзгерістер де болады. Олай болса, жерді қалай аласыз? Қазақстан Республикасының жер заңнамасының 48-ші бабына сәйкес, ауыл шаруашылық мақсатындағы жерлер Қазақстан Республикасының азаматтарына конкурс арқылы беріледі. Бұл кезде конкурстық комиссиялардың 50%-дан кем емес мүшелері қоғамдық кеңес бизнес өкілдері болып табылады. Жер конкурс арқылы беріледі. Жерді алған жағдайда оны өңдеуге мүмкіндігіңіз қаншалықты, осы салаға байланысты біліміңіз қандай деңгейде, тағы да басқа көптеген талаптар таразыға тартылып, комиссия шешімін шығарады. Дегенмен де конкурссыз да берілетін жолы бар. Конкурстан тыс берілетін жағдай, ол жер учаскелерін беру кезінде инвестициялық жоба болып табылса, инвестициялық жобаны іске асыру мақсатында жер учаскелері конкурстан тыс беріледі. Сонымен кең көгалды, сұлу төбелі, суы мол, құйқалы жерге егін егіп, мал өсіріп, басқа да егістерге пайдалануға ниетсіз. Күш жігеріңізбен қатар техникаңыз сай, мамандарыңыз бар, тәжірибеңіз жеткілікті. Олай болса, құжаттарыңызды жинап, алғашқы қадамыңызды жасайсыз. Жер алам деген азамат аудандық әкімдікке өзінің арызын береді. Аудандық жер қатынастары басқармасы түскен арыздар негізінде конкурсқа қойылатын жер учаскелерін анықтап, оған жерге орналастыру жобаларын әзірлеп, жергілікті ақпараттық құралға жарнама береді. Ол жарнамада объявленияда
конкурс қай күні, қай жерде өткізілетін, және ол конкурсқа қандай жер учаскесі, оның нысаналы мақсаты, оның көлемі, қандай мерзімге берілетін уақыттар көрсетіледі. Белгіленген күні конкурсқа қатысушы аудандық әкімшілік тарапынан ұйымдастырған конкурсқа қатысады. Конкурс комиссияның шешімі нәтижесінде жеңімпаз анықталып, жеңімпазға жер учаскесі ұсынылады. Ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлер. Егер де жер комиссиясының шешімін заңсыз деп санасаңыз, шешімнің көшірмесін алуға құқығыңыз бар. Ол үшін жер комиссиясының жұмыс органы болып есептелетін әкімдіктің жер қатынастары бөліміне арыз бересіз. Арызға сәйкес бір жұмыс күн ішінде шешімнің көшірмесін аласыз. Ал алмаған жағдайда прокуратура органдарына, сол сияқты мемлекеттік қызмет істері саласындағы уәкілетті органдарға арыздануыңызға болады. Бір жер учаскесіне жер пайдалану құқығын алу үшін бірнеше адам қатысады. Жеңімпаз болып анықталатын азаматты конкурстық комиссия шешеді. Оның конкурстық ұсынымы қалай ұтымды болып пайдаланады, ол дегеніміз. Жер алам деген үміткердің жаңағы ауыл шаруашылық мал басының саны, ауыл шаруашылығы техникасының қанша инициясы бар екендігі, және де оның кәсіпкерлігі. Ол дегеніміз, мысалы, ауыл шаруашылығы институтын бітірген, немесе тағы да басқа оның мамандықтары болса, ол конкурстық өтінім ұтымды болып есептеледі. Айласы артық, қарымызын біреу алдымды орап кетті деп шешімге күмәндансаңыз, жер комиссиясы жиналысының аудио және видео жазбаларын көшірмесін дискіге көшіріп алуыңызға болады. Сонымен қатар жер комиссиясының материалдарын жергілікті атқару органының уәкілетті органы, яғни аудан қала әкімдігінің жер қатынастары бөлімі өзінің интернет порталында жариялауы тиіс. Сол интернет порталдан тиісті жер комиссиясына хаттамасын көшіріп алуға мүмкіндігіңіз болады. Және де ауыл шаруашылық министрлігінің жер ресурстарын басқару комитетінің интернет порталында жарияланады. Сол порталдан өзіңіздің ауыл шаруашылық жерлерді жалға беру конкурс нәтижесінде хаттамаларды көшіріп алып, жер комиссиясына хаттамасын заңсыз деп тануға қатысты сотқа арыз бере аласыз. Көбесі сөгілмей, көнтерісі жібімей, қаңба қуған желден басқа ермегі болмай, бір қарағанда иесіз, бос жатқандай көрінетін жерлер кездеседі. Бірақ ол жерлердің де заңды иесі бар. Бүгінге осы мәселе бойынша облыс әкімдігімен барлық жергілікті атқарушы органдарға тапсырма берілген болатын. Жыл сайын жаңағы зерделеу жұмыстарын тексеріп пайдаланбай жерлерді анықтау деп. Сонымен қатар бүгінгі кезде мына 2018 жылы 4 майда Қазақстан Республикасы заңдарына осы жер саласындағы қатынасты реттеу мәселесі бойынша бірнеше актілерге толықтырумен өзгерістер енгізілді. Бұл жердегі енгізген өзгеріс бойынша бүгінгі кезде осы ауыл шаруашылығының жерлерінің пайдалану және қорғалын бақылау функциялары жергілікті атқарушы органдарға берілді. Бұрын бұл біздің басқармада болатын, қазір соларға берілді. Осыған байланысты облыс көлемінде жергілікті атқарушы органдардың бәрінде жаңағы жер инспекторлары алынды. Алматы облысы бойынша 2018-2019 жылдары жер учаскелерін есеп жүргізіліп, нәтижесінде 808-де 7000 гектар ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлердің пайдаланылмай жатқаны анықталды. Оның ішінде 39-да 5000 гектар егістік, 0-да 5000 гектар көпжылдық есеп екпелер, 7-де 6000 гектар шабындық, 760-да 7000 гектар жайылым, 0-да 4000 гектар басқадай жерлер. 2018-2019 жылы облыстық аудандық прокуратурасы жаңа жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп отырып, ауыл шаруашылық жерлерін зерделеу барысында 8700 гектар жердің пайдаланбай жатқаны анықталды. Қазіргі кезде осы пайдаланған шаралардың нәтижесінде 110700 гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылып, ауыл шаруашылығы айналымына енгізілді. 588800 гектар жер қайта пайдалануға кіргізіліп, ауыл шаруашылығы айналымына енгізілді. Бұл жаңа бұрынғы пайдаланып отырған жер пайдаланушылар болатын. Одан кейін 38100 гектар жерді иесіз мүлік ретінде есепке қойылды.
71100 гектар бүгінгі күнге жергілікті атқарушы органның қарамағында бақылауында тұр. Ол бойынша жаңағы тиісті шаралар қолданылды. Аталған жұмыстар бойынша қазір жергілікті атқарушы органдар сол бағытта жұмыстар жасап жатыр, тиісті шараларын қолданады. Кезінде уәде беріп, теңіздей толқыған егін егемін, мыңырған мал өсіремін деп, жер алғандардың дер кезінде дәрмені болмай, дәмелісіне қол жеткізе алмай, уәделісін аяғына жеткізбей, орта жолда өгіз өліп, арбасын қаңыстып тастап кеткендер де бар. Жер кодексінің заңы бойынша ауыл шаруашының жерін 2 жыл есілес қатарына пайдаланбаса, жер жаңағы мәжбүрлі түрде алмауға жатады. Сондықтан бірінші жылы жаңағы штраф айыппұл салынады. Оған нұсқама беріледі, келесі жылға тағы жерді пайдаланады. Екінші жыл тағы барған кезде тағы пайдаланбаған жағдайдай болатын болса, ол жаңағы материалдарын бәрі сотқа жіберіледі. Сот арқылы жаңағы мәжбүрлі түрде алынуға жатады. Екі сот шешімі болатын болса, қайтарылады. Одан ары қаратай жаңағы оның иесі ертең күні шығып қалып, келіспейтін жағдай болатын болса, апелляция беріледі. Апелляциядан кейін кассационный жалоба беріледі. Солай кетеді заңы бойынша. Айесе ол ондай шыққандай да шағым жасалмайтын болса, соттың шешімі шыққаннан кейін 15 күннің ішінде ол сол күшінде қалады. Колхоз, совхоз тараған тұста үлесіне жер алып, дер кезінде пайдаланбай, бүгіндер іздеу салып, мекемелердің естігін тоздырып жүргендер де кездеседі екен. Шаруашылықтар жаңа Расфарменов айтты дейді ғой, сол кезде әр жер пайдаланушы өз үлесін 2005 жылдың 1 қаңтарына дейін 3 іс-әрекет жасау керек болады. Он сол жер үлесімен бір шаруашылық қожалыққа немесе жаңағы товарищество дейміз ғой, соған өз үлесімен қосылу керек. Біріншісі, немесе өзі бөлек шаруа қожалығын құру керек, немесе өз жер үлесін жекеменшікке сатып алу керек болады. Осы үш шарт орындалмаған жағдайда жаңағы жер үлестері мемлекет меншігіне қайтарылды 2005 жылдың 1 қаңтарына. Яғни ол да бір кешігіп қалды ғой. Оның күші жойылып кетті. Оның күші жойылды қазіргі таңда. Келесі мәселе ауыл шаруашылыққа бөлінген жерді басқа мақсатқа қолдану. Кеше ғана бидайдың жал-жал толқыны күмістей жалтыраған алқапта алып үйлердің бой көтергенін көріп таңданбайтын болдық. Қылмыстық іс болады, ол жаңағы лауазымды адамдар үшін қылмыстық іс болады. Ал енді алған адамдар үшін ол жай адамдар. Олар келдік жаңағы берді, шығарып берді шешімін бұзады. Олар ештеңке білмейді. А бірақ соны жасап отырған лауазымды адамдар жауапкершілікке тартылады мұндай жағдайда. Тұрғызат берген, соған жаңа шешім шығарып берген, қол қойған комиссия солар кетеді мұндай жерде. Қылмыстық істер қозғалып жатыр, жауапкершілікке тартылып жатыр. Дегенмен де мүлдем тоқтат деп айта алмаймыз дейді бақылау жүргізетін мамандар. Біле отырып бұзатындар бар. Сол мәселе болғаннан кейін қазір қылмыстық іс қозғалып жатқанын сондай дүниелер болып отыр. Жақсы жаңалық, аз уақыттың ішінде жер алу мәселесінде құжаттарды тіркеу, актісін алу процестері толықтай электрондық жүйеге көшеді. Әрбір азаматтың уақытымен қатар қаржысында үнемдейтін мүмкіндігі болады. Облыста электрондық карта әзірленді. Жаңағы электрондық картаға әр жер пайдаланушы, ауыл шаруашылығы мақсатындағы жер пайдаланушылығы енгізіліп, ол жердің көлемі, нысаналы мақсаты, қай алқап түрі бәрі енгізілді. Одан бері елбасының тапсырмасына сәйкес қазір мемлекеттік қызметтерді цифрлық форматқа ауыстыру тапсырмасы бәріңізге белгілі қазір бізге берілді. Сол 15 жылы әзірленген электрондық формат қазіргі электрондық түрге мемлекеттік қызметтерді ауыстыруға платформа болып табылып отыр. Электрондық құжаттың көптеген жақсы тұстары бар. Бірінші, барлық сәрекет ашық болады. Екінші, бұрын мемлекеттік актіні алу үшін көп уақыт кететін болса, енді күтудің қажеті жоқ. Үшінші, мемлекеттік акті мен техникалық төлқұжатты әзірлеуге кететін қаржы қалтаңызда қалады. Төртінші, банктер, салық органдары, әкімдіктер, жер инспекциясы, бағалаушылар, жерге орналастырушылар, риэлторлар және басқалары ақпараттық базадан кадастрлық төлқұжаттың ақпаратын алып жұмысын жүргізе алады. Тағы да басқа жеңілдіктер бар. Қазіргі электрондық картаға облыстық бюджеттен бөлінген қаражатқа
Талбырған, Қапшағай, Текілі қалаларының жер учаскелері енгізіліп, мемлекеттік қызметтер электрондық форматқа ауыстырылып жатыр. Қазіргі таңда ол жұмыстар аяқталып, информациялық қауіпсіздікке біз келісім өтіп жатырмыз. Ол келісімді алған соң, сіздің арыз беруден, жер учаскесін пайдалануға арыз беруден бастап, оған жаңағы инфрақұрылымға қосылуға рұқсатнама, жер учаскесіне сәйкестендіру құжаты бәрі электрондық түрде келісіліп, сізге тек қана жаңағы ГОСАК-ны алу кезінде ғана келе аласыз. Ал қалған келісімдердің бәрі электрондық қолтаңбамен келісіледі. Жер комиссияларының отырыстары, оның жаңа келісімділері бәрі электрондық түрде орындалады. Құжаттардың электрондық жүйеде дайындалу әрине жақсы. Жоғары жаққа қолың жетпей, төмен жаққа сөзің өтпей, әр мекеменің есігін қағып, табалдырығын тоздырып жүрмейсіз. Дегенмен де хакерлік араласу арқылы жалған ақпарат кіріп, немесе компьютерлік вирустың кесірінен алған құжатыңыз аяғасынан жарамсыз болып қалмай ма? Бұл сұраққа алдағы хабарларда жауап береміз.